Tahajjud namazı qalay oqıladı? Allah taala Óz elshisi Muhammedke, oǵan Allanıń salawatı men sálemi bolsın, túngi bir bóliginde oyanıp, ózińe tán nápil namaz oqı dep buyıradı. Payǵambarımız oǵan Allanıń salawatı men sálemi bolsın, parız namazlardan soń eń abzal namaz túngi namaz degen. Tahajjud namazı tuwralı mına suraqtar kóp qoyıladı. Tahajjud namazı qanday namaz? Tahajjud namazı tún ortasında turıp uyqıdan oyanıp oqılatın nápil namaz. Ol qıyam namazı dep te ataladı. Bul arqalı musılman adam Qudayǵa jaqınday túsedi. Alla taala Muzammil súresinde Muhammed payǵambarǵa oǵan Allanıń salawatı men sálemi bolsın, opasız dúnyanıń tawqımetinen ońashalanıwǵa, túnde turıp qulshılıq etiwge Quran ayatların oqıwdı buyıradı. Tahajjud namazın oqıwınıń úkimi qanday? Tahajjud namazın oqıw mindet emes, mustahab, qosımsha ǵibadat nápil. Tahajjud namazı qay waqıtta oqıladı? Tahajjud namazınıń waqtı quptan namazınan keyin tań atqanǵa deyin jalǵasadı, degenmen túnniń sońǵı úshinshi bóliginde oqıǵan abzal. Rábbimiz Alla ári túnniń sońǵı úshinshi bóliginde aspan álemine túsip, Kim maǵan duǵa etedi, qabıl eteyin, Kim mennen keshirim tileydi, gúnasın keshireyin, Kim mennen qájetin soraydı, oǵan bereyin dep aytadı. Tahajjud namazınıń qanday paydası bar? Adam balasınıń tún gezinde tátte uyqısınan turıp, Alla Taalanıń razılıǵın izleydi. Rabbısınıń huzurında turadı, Onıń raxımına bólenedi. Sawapqa jáne túrli jaqsılıqlarǵa jetedi, jáne duǵası qabıl boladı. Tahajjud namazı neshe ráhát oqıladı? Hanafiy mazhabı boyınsha tahajjud namazınıń azı eki ráhát, kóbi segiz ráhát etip oqıladı. Payǵambarımızdıń oǵan Allanıń salawatı menen sálemi bolsın, 11 ráhát etip oqıǵan aytılǵan, yaǵnıy onıń segiz ráháti tahajjud, úsh ráháti wátir namazı. Tahajjud namazınıń qalay dayındalıw kerek? Túnde turıwǵa shın niyet etiw kerek, erte jatıw kerek. Uyqıdan turıp jaqsılap dáret aladı. Jáne eki, tórt, altı nemese segiz ráhát etip tahajjud namazın oqıydı. Tahajjud namazında qanday ámaldardı orındaw mustahab? Janıyasın tahajjud namazına turǵızıwı, namazdı oqıǵanda Alla Taalanı dáriptep rukuǵ barınsha uzaq turıw tasbixtı kóbirek aytıp sájdede uzaq jatıwı mustahab. Tahajjud namazında qanday súreler oqıladı? Fatiha súresinen keyin birinshi ráhátta Kafirun súresin, ekinshi ráhátta Ixlas súresin nemese qalǵan súrelerdi oqıwına boladı. Quran ayatları dawıslap oqıla ma álde ishtey oqıla ma? Uyqı basım bolmaw ushın namazda Quran ayatların dawıslap oqıw kerek. Ishtey oqısa da boladı. Sonday-aq Qurandı uzaq oqıw, ári onıń maǵanasın oylap, Azap tuwralı ayatlardı oqıǵanda odan saqlanıwdı soraw raxımdılıq jaylı bolsa, Qudaydıń keńshiligi men raxımın tilew haq. Taǵalamnı páklew jayında bolsa, oǵan tásbih aytıp zikir aytıw kerek. Tahajjud namazı qalay ayaqtalıw kerek? Tahajjud namazı útir namazın oqıw menen ayaqtalǵanı abzal. Óytkeni, Payǵambarımız oǵan Allanıń salawatı menen sálemi bolsın, Túngi namazlarıńdı útir namazı menen ayaqtańдар degen. Al qásiyetli Ramazan ayında sawaplar áke eselenip beriledi. Sonlıqtan kimde kim tarawih namazınan keyin tahajjud namazın oqıytın bolsa, útirdi sodan keyin oqıydı degenmen, útir namazdı oqıǵan bolsa, keyin tahajjud namazın oqıwǵa bolmaydı degen úkim joq. Tahajjud namazınan soń qanday duǵa oqıǵan durıs? Тахажжуд намазынан соң пайғамбарымыздан, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, мына дұғаны оқығаны рауаят етіледі: Уа Жаратқан, барлық мақтау саған тән. Сен көк мен жердің және ондағы барлық нәрсенің Раббысысың. Барлық мақтау саған тән. Сен көк пен жердің және ондағы барлық нәрсенің иесісің. Барлық мақтау саған тән. Сен көк мен жердің және ондағы барлық нәрсенің нұрысың. Сен хақсың, сенің сөзің хақ, сенің уәдең хақ, жәннет хақ, тозақ хақ, пайғамбарлар хақ, Мұхаммед хақ. Уа Жаратқан, сен үшін мұсылман болдым, саған иман келтірдім, саған тәуекел еттім, саған тәубе еттім, сенің дұшпаныңды дұшпан білдім, барлық ісімді өзіңе тапсырдым. Менің бұрын және кейін істеген жасырын және ашық күнәларымды кешіре көр. Сен менің Құдайымсың, сенен басқа құдай жоқ. Бізге күш қуат беруші тек Алла сенсің. Омар ибн Хаттабтан Расулаллахқа жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кімде кім түн намазын, яғни тахажжуд оқып жүрсе, ол адамға Аллах Тағала тоғыз жақсылықты береді. Бесеуі осы дүниеде болса, төртеуі қияметте», делінген. Осы дүниедегі жақсылықтарын алатын болсақ, біріншісі: Аллах Тағала апаттардан сақтайды, қылсықтарының әсерін жүзіне қояды. Үшіншісі: ізгі амалды құлдарының жүректеріне сол кісіге деген махаббат салады. Төртінші: қияметпен сөйлейтін хикмет иесі қылады. Бесіншісі: фиқх ілімінің иегері қылады. Қияметтегі беретін жақсылықтарына келетін болса, қабірінен жүзі нұр шашып шығады, яғни екіншісі: есебі жеңіл болып, қыл көпірден найзағайдай жарқ етіп өтетін болады. Үшіншісі: амал кітабы оң жағынан берілетін болады. Миғражға барғанымда Аллах Тағала маған, саллаллаху алейхи вассалам, бес өсиет айтты. Біріншісі: жүрегіңді кенеге байлама, ол үшін жаратқан жоқпын сені, саллаллаху алейхи вассалам. Менен басқаға махаббаттан болмасын, барлығын маған қайтасыңдар. Жәннатқа талаптаныңдар және де адамдардан үмітіңді үз, себебі олардың қолында еш нәрсе жоқ. Тахажжуд намазына берік бол, көмегімізге себеп болады. Ибрахим ибн Адхамның үйіне бір күні қонақтар түседі. Олардың тегін адамдар емес екендігі сезген Ибрахим ибн Адхам олардан: «Қандай амал қылсам, сіздердей Алладан қорқатын болам?» – деп өсиет сұрайды. Сонда қонақтары: «Жеті нәрсені саған өсиет қыламыз», – деді. Сөз көп кісінің жүрегі ояу болады деп үміттенбе. Екінші: тамақты көп ішетін адамды хикмет иесі болады деп үміттенбе. Үшіншісі: адамдармен көп араласатын адам құлшылықтың дәмін тартады деп үміттенбе. Төртіншісі: денеге жүрегі байланған адамның ақыры жақсы болады деп үміттенбе. Бесіншісі: надан адамның жүрегі тірі болады деп үміттенбе. Алтыншысы: залымдармен араласуды таңдаған адам дініне берік болады деп үміттенбе. Жетіншісі: адамдардың ризалығын іздеген адам Алла ризалығын табады деп үміттенбе, деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге тахаджуд намазын берік болуымызды, ол намаз алдыңғы өткен ізгі амалдарды, құлдардың жолы, сендерді Раббыларына жақындататын, күнәларыңды жойып, айыптарыңды жасырып, жамандықтан тыяды. Себебі Құран Кәрімде Аллах Тағала: «Шындығында намаз сендерді жамандықтан тыяды», – деген. Оқыған адамға Алланың рахметі бар деп өсиет қылған.